Қайырлы таң, қайырлы таң баршаңызға. Қытай елінде таңмен ерте тұрып жаттығу жасайтын қарттар бар. Олардың жаттығуы бірақ жүгіру алысу емес, бір орында отырып, ішкі жан дүниемен жұмыс жасау. Адамның ұзақ жасауына бірден бір себепкер осы ішкі жан дүниенің тыныштығы. Енді, Гүлнұр ханым, тек қана Қытайда емес, Қазақстанда да, Қазақ елінде де дәл осындай қарттарымыз бар. Біздің бүгін студиямызда қонақта Роза апамыз, Роза әжеміз. Роза Шарафи әжеміз. Келіңіз. Қайырлы таң. Келіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Төрлетіңіз. Мына жерге ме? Иә, көңіліңіз қалай? Қымбат көрермендер, бүгін Роза Шарафи апамыз 73 жасқа келіп отыр. 73 жасқа, бүгін туған күні, мүшел жас. Туған күніне қарамастан бүгін студиямызға қонаққа келді. Иә, құттықтаймыз апа. Құттықтаймыз. 100 жасаңыз, 150 жасаңыз. 100 жасаған кезде келіп, бізмен бірге тағы да жаттығу жасаңыз болады осы жерде. Рахмет, балалар. Мен бүгін өте керемет күн, күннің сұлтаны жұма дейді, сөздің сұлтаны дұға дейді. Жұмаларыңыз мүбәрәк болсын. Ғарышкерлер күнімен құттықтаймын. Қаншағаларыңның туған күнімен Сәтбаев құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын. Рахмет. Енді шынымен де құрметті көрермендер, Роза апамыз жаңа эфирге дейін сөйлестік. 73-тенмін дегенде мен шын айтам, таң қалдым. Себебі 73-ке ұқсамайсыз. Әрі кетсе бір 50 берер едім. Ой, рахмет. Сондықтан сіздің сырыңыз неде? Бізге қандай жаттығу жасап көрсетесіз? Бізде сіздің жасыңызға жетейік. Ұзақ ғұмыр кешудің бір формуласымен таныстырып өтіңізші бізді. Бірінші жаттығудың формуласы жаттығу емес, адамның дұрыс тұруы, көңілі дұрыс болу керек. Сосын қашанда осы екі езу құлағына жетіп, жұрттың бәріне қуаныш тілеп, өзіне қуанып жүру керек. Қане қалым көрсетші езуінде. Осылай ғой. Екіншісі, тұрмыста болса, әйелі дұрыс болу керек, еркегі дұрыс болу керек, еркекті сыйлау керек. Шалыммен 50 жыл болады, міне биыл июльде. Аллаға шүкір. Бірге жүгіресіз? Бірге жүгіреміз, ол кісі военный еші. Сондықтан ол кісімен, сол кісінің арқасында жүгіремен, бұлайша айтқанда, сол кісінің арқасында осылай жүргенін. Ай, тамаша, тамаша. Енді жүгіруден бөлек қандай жаттығу жасайсыз? Сізге көрсетіңізші. Сосын намаз үшінші керегі адамға. Бес мезгіл намаздың өзі жаттығудың алды, бұлайша айтқанда. Ал енді бірінші демалудан. Дұрыстап демалу керек. Шамал алдыға шықсаңыз болады. Демалуды мен сендерге көрсетпей қойым, бәрің де білесіндер ғой. Сосын қол аяқты білесіндер. Амына үлкен кісілердің бел ауырады. Елуден кейін адам аяқпен бел. Мен шауып жүгіргенде, сосын көбінесе біз жүгіреміз. Жағалауға, парққа, сондықтан да жүгіру керек, жүру керек. Ал сіздерге енді отырып белді көрсетейін. Сіздерге. Сендер оның жақсы істейсіндер ғой. Бісмілләй рахмай рахим. Бетіп әуле еңкі есіз. Бісмілләй рахмай рахим. Бұлай. Қолыңыз келсе, одан сайын еңкейіңіз. Бұлай жатып тұрып еңкейіңіз. Сіз бізден жақсы істейсіндер ғой. Жатып тұрып, сосын мына екі аяқты бетіп жинап алып. Алдыңызға. Бұлай қоясыз. Бұлай өйткені адамның ауыратыны. Ауыратыны екі аяқ. Осылай отырамыз ғой. Отырасыз да әулемін ажағына. Бұлай жеткізгенше аяғыңды бұлай. Сен жасың ғой. Сосын мұны ажағына жеткізгенше. Көрдіңіз бе? Жатып істейтіндері бар. Сосын дыхательный упражнение дейді орыстар. Біз демалу дейміз ғой. Ең бірінші бастаған кезде сол демалу. Сосын Японияға мен барып жүрген кезде, мен бір-екі рет Японияға барған, ондағы адамдар өте сонда езгі. Сол адамдар сияқты аяғымен басын бастағанда, енді оқитыныңызды оқисыз ғой. Теке көзі жұмып қана, ақырындап, осы дүниеге, осы дүние амандық болсын, тұныштық болсын, жалғыз Қазақстан емес. Ел аман болып, балар аман болып, осы соғыс болмай, бәрімізде жақсы өмір сүрейік, Қазақстаным жасай берсін, Қазақстан көркейе берсін деп соны айту керек. Ой, рахмет. Аяғында да, басында да. Рахмет, рахмет. Тамаша, тамаша апа. Уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Тағы да туғаныңызбен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде керемет бейне үзік. Дәл осы тақырыпты одан әрі жалғастырамыз. Белсенді марафоншы Амигүлсін апамыз туралы. Көрейік. Ал, қажымын ғой, қолыңды алайын. Мамандар енді ғана спортқа ден қойғандар жүгіруде 20 минуттан бастап, үнемі уақыт қосып отыру керек деп. Мен 10 минут жүгіріппін. Мәс саған не деген ширақ қаймыл?
Амигулсын Калиахпарғызы, зейнеткер, жаса 72-де, республикалық, халқаралық марафондардың жеңімпазы. Апа, спортпен көбірек қимылдасаң, қантарым дұрыс болады. Ал күніне қанша шақырым жүгіресіз? 3 километр, 5 километр, 10 километр күніне жүгіріп шығу керек. Ең аз дистанция марафонның 42 километр, 195 метр. Мен өзім марафон, ультрамарафонның ардагерімін. Жылына таза марафондарды 10 шақты, 10-нан артық, кейде 13-14 марафон жүгіріп шығам. Соңғы Шымкент марафонды 42 километр күзді 4 сағат 36 минут 13 секундта жүгіріп шықтым, бірінші орын алдым. Со Атырау марафонға барайын деп жатырым. Ресейлік спортшы Александра Седова 100 метрді 15 секундта жүгіріп өтеді екен. Сіз сол шетелдік спортшымен жарысатын болсаңыз? Ол кісі қазір неше жаста Седова? Ол жас кезде жүгірді. Жас кезімде мен де жүгіргім. 80 жаста. Осы қазір 80 жаста. 60 метрді мен 10-11 секундта жүгіріп шығам. Жеңуге тұрсасың ғой. Когда соревновательно уже бәрі күшіңді бересің ғой. Апа, мен шашаған сияқты мен демалсақ кетеді? Жоқ. Демалмаймыз, жаттығуға барамыз. Жарайды. Апа, жеңіл атлетикамен айналысатын, сізбен қатарлас спортшылар көп пе? Қазақстанды жалғыз мен деп айтуға болады. Марафон жүгіретін мен сияқты қариялар жоқ. Ең ұзақтық Трансурал 160 километр. Ең қиын соққан солтүстік Урал. Сол кезде 4 күнді жауын құйып тұрды. Балшық, орман, тау, тас, қиыршық тастар, оның кейін саздармен жүгіресін болота дейді ғой сада. Көрдімен енді жеңіл атлетика енді қалай көп салалы ғой мұн. Жүгіру, секіру деген сияқты соның кейін биатлоны, триатлоны жас кезден қатысқам. Қазірді арасында қатысам. Шаңғы жылда қатысам. Спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Барлығыңызды спортпен шұғылдануға шақырамын.